Сәлем достар, сіздермен Айзада. Бүгін біз сіздермен миксерсіз және бір тал жұмыртқамен кексті қалай дайындауын жасап көретін боламыз. Оған керекті ең бірінші жұмыртқамызды жарып аламыз. Одан кейін осындай кесемен бір кесе қант саламыз. Барлығын біркелкі қылып миксерсіз осындай венчиктің көмегімен араластырып шығатын боламыз. Мінекей барлығын араластырып болғаннан кейін бір кесе сүт құямыз. Қайтадан жақсылап араластырып шығамыз. Одан кейін тағы да бір кесе сұйық майымызды құйып шығамыз. Және ұнымызды бетіне бір келкі қылып саламыз. Ұнымызға қопсытқыш, бір қасық қопсытқыш салып жібереміз да, барлығын араластырып, осындай екі шыны ұнымызды салып, бәрін бір келкі қылып араластырып шығамыз. Мінекей біз кексіміз почти дайын болды. Енді тек қана пешімізге пісірсек болғаны. Осындай силикон ыдысымызға бір қасықтан құйып шығамыз. Және ортасына менде осындай вареный сгущенка бар екен, үйде ортасында барлығын бір қасықтан, ас қасықпен бір қасықтан салып шығамыз. Бетін қайтадан бір слой құйып шығамыз тағы да. Одан кейін қызып тұрған пешімізде пісіріп аламыз бәрін жақсылап. Мінекей достар, біздің кексіміз дайын болды. Ас болсын, маған тіркеліп қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз.